Assalamu alaikum kazak eli. Men Барыс 8-8'nin üstünde otamın. Hani Барыс 6-6. Нурдаулет текселем деген машинелердің біреуісі болуы мүмкін осы. Дауыс беріңдер, қай машинені тексереміз? Нурдаулет тексерсін. Одан кейін қалай тексерейік? Атамыз ба, аударамыз ба, тауға шығамыз ба? Жазыңыздар пікірлеріңізді. Ал не Барыс 8-8 осындай болады. Әне 6-6. Ал мынау жаңа айтқан арланымыз Ege otur, pick-up kuzu mene. Mene, bul da mesele, Nurdaulet tekser alatın. Jan-jağımız ne? 6-6 tur, bırak ol bizdik emes. Uzu. Sol, jazıñızdar pikirlerinizdi. Kay mesele men, kay meseleni kalay tekseru kerek eken. Nurdaulet tekser. Prikol bolgan Dakonyñ mashinasına men stekloomıvatel kuyam dep. Mınanday kök bolu kerek ko. Yıl mına motorun otnoy koş. Май ген жерне күй жүрген го. Сомен эвакуатор мен алып кетип, май тазалатып, сондай хаха 3 күн болуп, таңгы 6-да өзүн өзү оянып кетем. Туган жер. Армысыңдар, ассалому алейкум. Здравствуйте, good day, ni hao. Мараба, good day, сай. Uyumda osu әңгіме жүргені біраз болып, до конца тыңдасаңыздар. Қымыз жайлы әңгіме. Қандай қымыз? Мас қылатын қымыз. Қазіргі кезде өте қатты танымал отыр. Балдар, қыздар барлығы ішіп отыр. Әсіресе кішкентай балдар. Мен білем, қымыз сәл босаңсытады. Бірақ қандай қымыз? Сақталған, ауылдағы күшті тұрған қымыздар. Бірақ үйде қатты мас қылмайды. Кеше ауылдан бір танысым келді. Ауылда қымыз ішуге бала ғой, бірақ арақ ішпеген ештеңе. Балдар отыр, давай қымыз ішеміз деп, баклашымнан андай қымыз іш. Кет тұр, давай ішейік деп. Мен давай көрейін деп, мен де ішіп жүргенім бір ананың түріне қарап. Кет тұр, давай ішейік деп. Мен давай көрейін деп, мен де ішіп жүргенім бір ананың түріне қарадым да, барлығы перегер сап. Кәдім көздері қызарып кетті. Ейсе қымыз ішуге бала ғой болсын, білмеймін, мына қымыз ерекше. Мына қымыз патолог екен. Мынандай қымыз көрмедім деп, мас болып тұр. Ойланып қалдым, қарадым. Баклашкамды түсүрдүм да экспедиция досума жибердим, доктор досума. Мына ше не бар деп. Айтуу боюнча али белгисиз этилевий спирт болуу мүмкүн. Урматтуу достор, спирт болуу мүмкүн. Арак, виски ичип жүргөн адамга не кымыз, ой нормально го дейт, кымыз ичебе. Мүлдө ичпеген адамдар бар, мүлдө билбейт адамдар бар. Кыздар бар ше, кичкентай балдар әсиресе. Урматтуу достор, угурмандар. Мында кымыздан барынча билмей, сурамай абай болуңуздар. Сен танымайтын адамдарды ішпеңіздер. Біздің ұлттық сусын, білем, мен де жақсы көремін, де ішем. Біздің ұлттық сусынымызды біреулердің жаман пиғылымен улы сусынымызға айналып кетпесінші. Онсыз да ұлттық құндылықтарымыз аз қалды. Сол ойым ғой, енді тексеру керек, сұрау керек, органдар қарау керек. Ал сіздерді уайымдап жүретін қарапайым қазақ, барынша абай болыңыздар. Не ішіп жесеңіздер де, сыртына не жазылып тұрса да, ойбай, мынау